Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер. Бүгүн биз сиздер менен Казакстандын казыркы заман тарыхы боюнча келесі дәрісімізді бастаймыз. Бұл дәріс өткен жолы сіздер менен карастырган 4-ші дәрістің жалғасы болып табылады. Бұл жердегі 30 жылдардағы саяси куугун-сүргүн курбандары және ашарчылык салдары мәселесин биз жеке дәрісте карап отурмуз. Себеби бул өтө үлкөн ауқымды тақырып болып табылады. Өздеріңіз білетіндей, кіші қазан төңкерісі идеясы 1925 жылы Хрущевтың Қазақстан билігінің компартиясының басшылығына бірінші хатшылыққа сайланып келіп тағайындалуынан басталды. Енді осы ұжымдастыру әдісінде олар қандай әдіс тәсілді қолданды? Мынау қазақ даласындағы қалыптасқан дәстүрлі шаруашылықтың 5000 жылдық тарихына және осы күнкөріс пен экономиканың өзіндік даму жолына назар аудармастан ұжымдастыруды революциялық жолменен шұғыл түрдегі жүзеге асырған төңкеріс ретінде жүзеге асырудың салдары қандай болды? Қанша адам ашаршылыққа ұшырады? Бұл жылдарды неге ұлы жұт жылдары деп атайды? Міне осы мәселелерді біз сіздерменен қарастырып өтетін боламыз. Яғни өздеріңіз білесіздер, өткен сабақта мен сіздерге атап өткен болатынмын. Жалпы кеңес билігі кезеңіндегі саяси қуғын-сүргін бірнеше толқынменен өтті. Бұл мынау 1917 жылдан басталған тәуелсіз автономия құруға бірігіп бас көтерген және осы жолда күрескен алаш зиялыларының қудалаудан басталған 18 жылғы 22 жылғы тұтқындаулар 28 жылы жалпы мынау ірі байларды конфискелеу арқылы олардың малын тартып алып мемлекетке беру іс-әрекетінен халыққа өте үлкен орасан зор жұт алып келіп, одан кейін 30 жылдардағы депортацияланған халықтар және тікелей халық жауы ретінде атылған ұлт зиялылары, белсенділердің тағдырыменен ұштасып жатқан тарих. Сондықтан бұл тақырыпты жеке қарастыра отырып, осы жалпы саяси қуғын-сүргін дегеніміз не? 30 жылдардағы қуғын-сүргін қандай сипатта болды? Және оның бізге алып келген салдары қандай болды деген мәселені талқылайтын боламыз. Жалпы кішкене кіріспе ретінде мынандай бір қысқаша мәліметтерді беріп өтейін. Мысалы, Ресейдің Москва айналасындағы батыс өлкесімен салыстырғанда, мысалы батыс Европа елдерімен салыстырғанда, жалпы айталық отырықшы мәдениетті қалыптастырған отырықшы өркениеттің алдында, мысалы Орта Азияның осы континентальды ауа райында өмір сүретін көшпелі шаруашылықтың өзіндік ерекшелігі бар еді. Бірақ ол мысалы 20 ғасырдың бас кезіндегі кеңес билігінің тізгінін қолында ұстаған коммунист басшылардың мұнымен мүлдем шаруасы болмады. Өздеріңіз білесіздер, 1917 жылы революция жеңіске жеткеннен кейін жалпы бұрынғы патша билігі иелігінде болған жердің барлығы енді кеңес билігіне беріліп, жер мемлекеттік меншік ретінде көпшіліктің жалпы пайдалануына, көпшіліктің игілігіне жұмыс істеуге тиіс болды. Сонымен өткен жолы сабақта біз сіздерменен әскери коммунизм, жаңа экономикалық саясат, индустрияландыру мәселелері, олардың осы қазақтың даласындағы қалыптасқан көшпелі шаруашылыққа, оның құрылымына тигізген зиянын сіздерге біршама айтып өткеніміз болатын. Енді қараңыз, мысалы 20 ғасырдың басында, яғни революция жеңіске жеткенге дейінгі кезеңде қазақ даласындағы жалпы көрініс қандай болды? Бұл көшпелі шаруашылық қалай жұмыс істеп жатты және қалай қалыптасқан еді, оның құрылымы қандай еді деген сұрақтарға қысқаша былай деп жауап беруге болады. Қазақ халқының территориясында бос жер болған жоқ.
патша өкіметінің дәуірінде де сондай түсінік болғанмен бос жер болған жоқ. Қазақ халқы өзінің 5000 жылдан астам тарихы бар көшпелі шаруашылығын жүргізе отырып, қыс қыстауында, жаз жайлауында, ал көктем мен күзде өзен көлдің жағасында қары ерте кететін шөбі шүйгін өлкелерді мекендеген жаңағы атадан балаға берілген қоныстарында көшіп қонып, көшпелі шаруашылықпен айналысып жүрген халық еді. Енді Қазақстанның оңтүстік территориясында диқаншылық, бау-бақша, балықшылық біршама дамыған болса, мысалы Батыс Қазақстанның кейбір территорияларында, мысалы, негізінен біз айтар едік, мысалы орталық және солтүстік территориялардағы мекен еткен тайпалардың көпшілігінде бірінші кезекте көшпелі мал шаруашылығы болды. Енді атадан балаға берілген осы қонысты әр мезгілде жайлаған қазақ халқының жалпы өзінің жеріне қоныстану схемасы мынадай болды. Көзіңізге елестетіп көріңіз. Интернет торабының желісінің схемасын. Мысалы, ортада үлкен үйдің айналасында 15-20 үй орналасады. Бұл 15-20 үйдің шоғырын біз ауыл деп атаймыз. Міне осы үлкен шаңырақтың жанында отаулар отыруы мүмкін. Немесе отауды жеке ауыл ретінде шығарады. Яғни үлкен үйдің қасында жеке ауыл ретінде шыққан отаулар өзінің шағын бала-шағасымен, оларда 5-6 немесе 12-15 үйменен, яғни үлкен үйдің отырған үлкен ауылдың жанында 5-3 километр шамасын, яғни қозы көш жерде орналасады. Ол ауылдың да жеке малы, қойы, қорасы бар. Міне сол сияқты үлкен үйдің енші алып шыққан 6-7 отауы болса, міне осы үлкен үйдің айналасында 5-3 километр қашықтығында орналасады екен. Тура сол сияқты осы отаулардың да ертең бала-шағасы өсіп жетілгенде, отаудың өзі үлкен үйге айналып, олардың бала-шағасы отау ретінде жеке жаңағы торапқа біріккен жеке ауыл тобына айналады екен. Міне, көз алдыңызға елестетіңіз. Міне осындай схема түрінде бүкіл қазақ жерін мекендеп жатқан қазақ халқының мүлде бос жері болған жоқ. Және тура осындай схемада орналасқан қазақ ауылдары жаз жайлауын, қыс қыстауын мекендеп, яғни қары қалың түсетін, жазда шөбі шүйгін жерлерді жайлауға мекендейтін болса, қары аз түсетін құмдауыт жаңағы жылы жерлерді, яғни қыс мезгілінде қыстау ретінде мекендейтін болды. Міне сөйтіп өмір сүріп жатқан қазақ халқының ортасына 1925 жылы келіп оларды көрген Хрущев коммунист ретінде олар қазақ халқының революцияға әлі мойынсұнбағандығын, және олар жаңағы руларға бөлініп, ауылдағы жеке байлар болып, өз тобында ауыл-ауыл болып көшіп қонатындығын жаңағы көреді. Міне сөйтіп осы қазақ даласында қазан революциясы жеңіске жеткенмен қазақ халқы бұған толық мойынсұнбаған көшпелі халық ретінде оны бағындырудың жаңа жолы ретінде кіші қазан идеясын жаңағы өзінің хатында Сталинға жолдаған екен. Міне осы ұсыныс орталыққа тасталғаннан кейін Сталин оған кіші қазан төңкерісін жүзеге асыруға рұқсат береді. Міне осы қазақ жеріндегі ұлы жұртпен зобалаңды бастаған бұл науқанды біз кіші қазан деп атайды екенбіз. Сөйтіп Қазақстанның орталық атқару комитетінің басшылары және халық комиссарлары кеңесі 1926 жылдың 20 мамырында орналаспай жерді пайдаланатын көшпелі және жартылай көшпелі аудандардың шабындық және егістік жерлерін уақытша қайта бөлу туралы заң қабылдап, орталық атқару комитетінің төрағасы қызметін сол кезде атқарып отырған Нұрмақовтың қол қоюымен жүзеге асыру туралы нұсқау берілген екен. Сөйтіп 1927 жылы желтоқсанда ірі байлардың шаруашылығын тәркілеп, олардың қолындағы малды, олардың иеленіп отырған жерді мемлекет меншігіне беру туралы заң жобасын әзірлейтін арнайы комиссия құрылды. Өлкелік комитет тәркілеу науқанын тікелей басшылық жасайтын комиссия ұйымдастырды. Комиссияның төрағасы болып, сол кездегі бас албесе шашалған жаңағы шабармандардың қатарында Ерназаров бастаған
коммунисттер тағайындалған болатын. Осы комиссияның құрамында тағы да Исаев, Нұрмақов, Тоғжанов және Жандосов сияқты сол кезде кеңес билігінің тізгіні қолына берілген басшылар кірген екен. Осы қабылданған заң бойынша малы, дүние мүлкі тәркіленіп, жаңағы билік ұстап отырған сол ауылдың байы ретінде жер аударылуға тиісті ірі байларға көшпелі аудандардағы ірі қараға шаққанда жалпы мал саны 400-ден астам малы бар. Жартылай көшпелі аудандарда 300-ден астам малы бар. Отырықшы аудандарда 150-ден астам малы бар. Бұрынғы рубасылар, бұрынғы сұлтандар, хандардың ұрпақтары жатқызылуға тиісті болатын. Республика көлемінде барлығы сол кезде 696 бай феодалдар тәркіленді. Қазақ қоғамында ірі байлардың көп болмаған осы көрсетіп отырған статистика бізге дәлел бола алады екен. 1928 жылы жүргізілген тәркілеу бойынша біз осындай есеп көреміз. Алдын ала жоспарланған жоспар бойынша жалпы қазақ жерінен 225.972 бас мал тәркілейміз, ірі байлардан деген жоспар қойылған болса, 300-інде бұл үміт ақталмады. Шамамен 144.474 қана мал басы тәркіленіп, бұл белгіленген жоспардың тек қана 64 қана пайызын қамтыған екен. Неге мұндай есепте қателік шықты? Себебі жаңағы біз сіздерге айтып отырған дәстүрлі көшпелі ауылда жаңағы шоғырланған 15-20 үйдің малы ортақ ұсталынады. Сол ауылдың байы болып саналатын жаңағы байлар негізгі малды солар ұстағанмен қасындағы ауылдың да үйлердің де малы соларға қосылатын еді. Сондықтан ірі бай деп отырғанымыз ол сол ауылдың ортақ меншігін ұстап отырған басшы, былайша айтқанда шаруашылық кооперативтің басшысы деген қазіргі түсінікпен айтқанда сондай еді. Міне, мысалы 2000 жаңағы бәлен 100 жылға айдаған ірі байлар 30 жылдардың өзінде қазақ жерінде сиреген еді. Неге? Себебі өздеріңіз білесіздер, 18 жылдан басталған әскери коммунизм саясаты кезінде қазақ халқының жаңағы малшыларының, шаруаларының халықты жалпы тонай бастаған болатын. Салдарынан 1921-22 жылы ашаршылық болғандығын біз өткен жолы сіздерменен тағы да атап өткеніміз болатын. Сол кезде де жаңа құрғақшылықтан, қыстың қиын болуынан ел ұштап қаншама мал басы қырылғандығын біз білеміз. Қазан революциясының 12 жылдық мерекесіне орай Правда газетінде жарияланған Сталиннің ұлы бетбұрыс жылы деп аталатын мақаласына негіз болған Сталиннің жаңағы мынадай сөзі болды. Сталин шаруалар жаппай мақтау тұтып келген жеке меншік туын лақтырып тастап, ұжымдастыру релсіне көшу деген ұран тастады. Яғни кеңес үкіметінің экономикасын құруда жеке меншікті жоя отырып, коллективтік меншік, яғни коллективтік шаруашылықтар, яғни колхоздар, яғни совхоздар, социалистік шаруашылықтар құру туралы идея тасталып, және осы құрылысты жаңағы жүзеге асыруға барлық коммунистік билік кіріскен болатын. Және менің айтып отырғаным колхоз деген сөз, яғни колхоз, яғни коллективное хозяйство, совхоз деген кеңестік шаруашылық, яғни советское хозяйство деген мағынаны білдіретін қысқартылған сөздер екен. Сөйтіп 1930 жылы 5 қаңтарда ВКП-ның орталық комитеті ұжымдастыру қарқыны және мемлекеттің колхоз құрылысына көмек шаралары туралы 3 кезеңді қаулы қабылдайды. Осы 3 кезеңді қаулының бірнеше топқа бөлінген жаңағы кезеңдері болды. Бірінші кезекте осы қаулы бойынша бірінші кезеңде ұжымдастырылуға тиісті ұжымдастыруға біршама дайын және отырықшы шаруалар негізінен орналасқан территория бұл орта және төменгі Волга бойы, солтүстік Кавказ аудандары деп алынған болатын. Ал екінші кезектегі ұжымдастырылуға тиісті елді мекендер бұл Украина территориясы, орталық қара топырақты облыстар, жаңағы Сібір территориясы, отырықшы егін шаруашылығымен айналысатын
және Қазақстанның астықты аудандары, яғни бау-бақша, диқаншылықпен айналысатын отырықшы экономика біршама дамыған жерлер болуға тиісті болатын. Ал үшінші кезеңдегі үшінші топтағы ұйымдастырылуға тиісті территориялар бұл жаңағы сол кездегі Кеңес одағының бүкіл басқа өлкелері облыстың үшінші яғни кезегіне кірді. Осы үшінші кезекке шаруа қожалықтарын ұйымдастыру жоспарланды. Яғни барлық көшпелі қазақ ауылдары осы үшінші топқа жатқызылуға тиіс болды. Бірақ іс жүзінде олай болмай шықты. Неге? Себебі жаңағы асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын, шашал десе басалған әкімшіл әміршіл жүйе қауырт түрде жоспарды жүзеге асыруға кіріскен болатын. 1930 жылдың күзіне қарай ұйымдастырумен 350 мың шаруашылық қамтылғандығы көрсетілді. Осыған байланысты бүкіл республикадағы ұжымдастыру жоспары қайта қаралып, Қазақстанда 1928 жылы шаруа қожалықтарының тек 2 ғана пайызы ұйымдастырылған болса, 1950 жылы 50%-ға дейін ұжымдастырылып үлгерген екен. Яғни бұл халықтың күнкөріс жағдайы, ертең оның салдары қалай болады дегенді ойламастан, бірден қауырт жағдайда жүзеге асырылған реформа болды. Ал 31 жылдың қазанында 65%-ды ұжымдастыру 65%-ды құраса, яғни 1931 жылы республикадағы 122 ауданның 78 ауданында ұжымдастыру шамамен 70-тен 100%-ке дейін қамтылып, кей жерлерде аяқталған болатын. Ұжымдастыруды жүзеге асыру барысында жіберілген зорлық-зомбылықтар орталық атқару комитетінің тарапынан 1930 жылдың 14 наурызында қабылданған колхоз қозғалысындағы партия бағытын бұрмалаушылықпен күрес деген қаулыда ғана шамалы ескертулермен ғана шектелген екен. Ал оның салдары қандай болатындығын 31 жылдан басталған қазақ жеріндегі ашаршылық жаңағы халықтың қырғын мәселесі басшылық жақты мүлде ойландырмады. Шаруа қожалықтарынан бай кулактар бөліп алып, оларды тап ретінде жою үшін қудалау басталды. Бай кулактардың негізінен 3 топқа бөліп жазылады. Бірінші топқа контрреволюциялық, яғни революцияның жүзеге асқанына қарсы күштерді және белсенділер ретінде қазақтың рубашылары мен жаңағы байларын қудалады. Ондай топқа енгендер бірінші кезекте бай шаруаларды тұтқындап, олардың сотқа жіберілді. Екінші кезекте топқа ірі кулактар жатқызылды. Бұл топқа енген шаруалар да бірден ұсталып, солтүстік немесе солтүстікке қарай жер аударылып, немесе жаппай ұжымдастыру аудандарынан алыс аудандарға қарай қудаланған болатын. Ал үшінші топқа жаңағы кулактар отбасылары жатқызылып, олардың да әйел бала-шаға туыс-туғандары жаңағы колхоздарға бөлінген жерлерге арнайы қоныстандырылып және бақылауға алынды. Енді міне осындай бүкіл ел бойынша жасалынып жатқан шаралардың әрине салдары болады. Мысалы, Ақмола облысының Абралы Атбасар жеріндегі көшпелі қазақ халқын арнайы совхоздарға, шаруашылықтарға біріктіріп, кигіз үйлерде қатар-қатар көше-көше қылып тігіп, жаңағы Ленин көшесі, Калинин көшесі деген аттар беріп, совхоздарға біріктірді. Ал іс жүзінде қазіргідегідей елдің қолында асын тамағын сатып жейтін ақшасы болған жоқ. Ал қолындағы малын, дәмді ақылын алып қойған халық не істеді? Қолындағы бар азығы алды бір апта, арты бір айға жетті, одан кейін олар ашаршылыққа ұшырады. Қыстың 31 жылдың, 32 жылдың қыс айларында мүлде ашаршылыққа ұшыраған, әбден ашаршылықтан қайлы құрып біткен халық қолына түскенді ас етіп, тышқан аулап, дала кезіп, жаңағы талға жау ететін жаңағы тамақ іздеп қаңғырып кетті. Мен жоғарыда да атап өттім, жалпы қазақ жеріндегі нанға, жалпы тамаққа аштық, тақаршылық, азық-түліктің жетіспеушілігі 22 жылдан басталған болатын.
ондаған жылдар бойы осындай азық-түліктің жетіспеуі жалпы халықтың азып тозып, арықтап, ауырып сырқау болуына және 1931-32 жылдардағы ашаршылық кезінде жаңағы қырылып кетуіне себепші болған екен. 30-31 жылдардағы қыс айларында болған сұрапыл аштықтан жалпы қазақ халқының шамамен 2 миллионнан астам адамы қаза тапқан деген мәліметтер бар. Ал 1 миллионнан астам адам шетелге ауа көшіп, Қытай, Монғолия, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан алды, Ауғанстан, одан әрі Түркияға дейін, Батыс Европа территориясына дейін жаңағы азып тозып, өз жерінен ауа көшіп, қаңғырып қырылғандығын біз тарихтан білеміз. Өткен жолы мен сіздерге Аманай Заманай фильмін көр деген болатынмын. Енді осы тақырыпты бізге толық білу үшін тағы да мен сіздерге сілтемелер беремін, содан білімдеріңізді ары қарай жетілдірулеріңізге болады. Мысалы, сол кездегі адамдардың естелігінен, мысалы, Мекемтас ағамыздың естелігінен мысалы тыңдайтын болсаңыз, адам жаны төзгісіз ашаршылықтың жаңағы кезінен қазақ халқының өткендігін көреміз. Сонда әрбір 3 адамның біреуі ашаршылықтан қаза тапса, біреусі өз жерінен босып, көшіп, өзге ел территориясына қаңғырып кетсе, елге қалған бір қазақтың тағдыры Кеңес одағының қолында қуғын-сүргінге ұшырап, жаңағы тағдырдың ең ауыр күндерін басынан кешкен екен. Енді мына бір статистикаға көз жүгіртейік. Мысалы, адамның жаңағы қырылған статистикасын біз айтып отырмыз, ал мал басы қалай болды? Мысалы, 1922 жылы ірі қараның жалпы саны қазақ жерінде 9.509.000 бас болған болса, 32 жылы бұдан небәрі қалғаны 965.000 ғана бас. Яғни 9 миллионға жуық мал, ірі қара мал қырып қалғандығын көріп отырмыз. Ал ұсақ мал 22 жылдары шамамен 18.566.066 бас деп саналған болса, 32 жылғы қырғыннан кейін 1.386.000 ғана бас ел ішінде шамамен қалды деп есептелінеді. Яғни 17 миллионға жуық мал басы, ұсақ мал басы қырылды деген сөз. Жалпы жылқы саны қазақ халқында 22 жылы 3.516.000 болатын болса, 32 жылы шамамен 376.000 ғана жылқы малы қалғандығын көрсетеді. Яғни бұл нені көрсетеді? Яғни қазақ халқының қолындағы негізгі күнкөрісі мен кәсібі болып табылатын малды тартып алып, етке өткізіп, Ресей территориясына қарай жіберіп, одан қалған колхозға біріктіріп, малды қамап, аштан күтімі жоқ мал арықтан қырылып жатса, ал жейтін азық-түлігі жоқ халық жаңағы аштан аш қырылып жатты. Сол кездегі осы қиын күндерді басынан кешкен адамдар малдың терісін кезінде қайыс илеп, арқан ретінде қайыстан илеп істеген майлаған қайыс арқандарды қайнатып, далада жатқан өлексе малдың сүйегін жинап әкеліп қайнатып сорпа ішкенін, жаңағы кезінде сабанмен сылаған үйдің батпағын қопарып, сонда қалған 1-2 түйір дәнді алып жегендігін, тышқанның 1-1,5-2 метр қазып түрінен бір уыс тышқанның жинаған қамбасындағы дәнді алып талға жауып кеткендігі туралы өте қайғылы мәліметтерді біз тарихи деректерден көреміз. Енді осы мәселенің барлығын біз сіздерменен бір ғана лекцияда қамтып өту ол мүмкін емес, сондықтан өздеріңіздің жеке жаңағы бос уақыттарыңызда жаңағы Смағұл Елубай ағамыздың Ақбоз үй фильмін және Тұрар Рысқұловтың осы нәубетті көзімен көріп қабырғасы қайысқан қазақтың зиялы азаматы Тұрар Рысқұловтың Тамұқ немесе нәубет деп аталатын еңбегінде, жаңа Ілияс Жансүгіровтің жазған өлеңдері менен еңбегінде, содан кейін мынау сіздерге белсенді сілтемесі беріліп отырған саяси қуғын-сүргін құрбандары атты фильмді және мынау Алып шаһар публицистикасы, яғни сол кездегі қазақтың
көшпелі дәстүрлі шаруашылығын советтік үлгіде қайта құрудың өте қауіпті төңкеріс екендігін айтып, дабыл қаққан зиялылардың, баспасөз бетінде жазған зиялылардың қалай қуғындалып, олар өзінің көзқарасы үшін байшыл, реакцияшыл, контрреволюциялық күштер деп қалай жазаланғандығы туралы мәліметтерді міне осы фильмдер арқылы журналистік зерттеуменен біздің елімізге танымал Бүркітбай Аяған, жаңағы Мекамтес ағамыз сияқты, Қазбек Иса сияқты танымал тарихшылардың аузынан тікелей өздеріңіз көріп біліп, және молырақ, тереңірек мазмұнды мәліметтер алуларыңызға болады. Сөз сабағына, яғни конспекті ретінде 112-124 беттерде берілген параграфтерді оқып, түсініп, конспектілеп, дәптертеріңізде маған көрсетуге дайындалу керек. Және осы жерде бір сіздерге ерекше айтып өтетін мәселе, Ахмет Байтұрсынов бастаған қазақ тілінің жаңағы әріптерін реформалауға байланысты қазақ зиялылардың жасаған жұмысын сіздерге тағы да тереңірек қарап өтуге тура келеді. Бұл мәселе қазір әлеуметтік желілер арқылы жалпы жастарға, студенттерге өте таныс, себебі біз 2025 жылға дейін латын қарпіндегі жаңа алфавитке өтейік деп отырмыз. Өздеріңіз білесіздер, Ахмет Байтұрсынов қазақ тілінің ерекшелігін негізге ала отырып, жаңағы араб әліпбиінің негізінде қазақтың төте жазуын қалыптастырған болатын. Міне осы арабша жазу 1928 жылға дейін қолданды. 1928 жылдан кейін латын қарпінің негізінде жасалынған әріпті қолданған болатын. Міне осы 28 жылы қолданысқа енгізілген латын әліпбиі 40 жылы кириллицаға ауыстырды. Кириллицаға, яғни соғысқа қарсаңында бұл тікелей орыс тілінің ережелі емлелерінің құрылымы негізінде әкеліп қазақ тіліне енгізілді. Соның нәтижесінде қазақ тіліндегі біздің төл дыбыстарымыз жаңағы берілмей қиыншылық туындаған болатын. Кириллицаның 80 жылға дейінгі көптеген филолог мамандардың жаңағы жетілдіруінің нәтижесінде қазақ тіліндегі төл 9 дыбысты бере отырып, жаңағы жетілдіру тек қана соғыстан кейінгі жылдары ғана мүмкін болды. Қазіргі уақытта рухани жаңғыру бағдарламасының нәтижесінде біздің жаңағы латын қарпіне көшуіміз арқылы біздің қазақ тілінің төл табиғи бояуларымен қазақша сөйлеудің табиғи мақамы қалыпқа келтірілейін деп отыр. Қазіргі уақытта да Ахмет Байтұрсынов жасаған әліппені қайта қалпына келтіру жаңағы маңызы, мәні міне тура осы мәселеге байланысты. Енді қазақ зиялыларының қалай қудалауға ұшырап, ату жазасына қалай кесілгендігі мәселесін сіздер фильм арқылы және мына беріліп отырған параграфтердегі тапсырмаларды орындау арқылы меңгересіздер деп ойлаймын. Мен қысқаша бүгінгі лекциямды осылай қорытындылаймын. Қазір қысқадан нұсқа мына бір фильмге назар аударыңыздар. Шаужайдан шапыстаған қара таңда неден босқан мұқомел, бозінгенде боздаған қара шешек, арқада анасынан айырылып аңыраған шақала. Міне осы фильмнің сіздерге ссылкасы жіберіліп отыр. Осы ссылка арқылы сіздер жаңағы осы білімдеріңізді толық жетілдірулеріңізге болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыз.